Рахмет. Рахмет Шапағатқа көмектесіп жатқанына. Ал біз эфирімізді жалғастырайық. Қазір ортаға Даниярды шақырам. Келе ғой. Данияр, мына үстіңдегі киіміңнің түстері өте қатты саған жарасады екен. Реңіңді ашып, сымбатты болып отырсың. Қалың қалай? Күшті, әдемі. Бізде таңсықта күшті өтіп отыр. Сенбі күні келген еді, иә? Иә, сенбі күні келген. Сенбі күні енді кездесе алмадық біз. Мен жұмыстармен кетіп қалдым. Бірақ содан кейін бізде кездесу болып жатыр. Кездесу ма, кездесулер ме? Кездесулер. Екі рет болды демек, кем дегенде. Қайда алып бардыңызды? Жексенбі күні мен айттым, барып алып кетем деп, сағат 8:30-да жұмыстан шығатын болды. Сөйтіп, мен кешігіп бардым, 1:30 сағат. Ой, бой. Өзім кешігіп. Кептеліс бар? Иә, баяғы. Қаскелен жақтан келем дегенше. Сонымен кешігіп келіп. Өзің алып кеттің ғой үмітке? Иә, әрине, өзім алып кеттім. Көрдің бара сол, тежегіш аға деп айтасың. Бірақ тежегіш ағаң біледі қалай. Өзі барып қыз баласын үйден алып кету керек екен. Тіпті қаскелеңде болса да, айдалада болса да. Енді Камила ханым бұлар жас қой. Үйренеміз жақында осы кісіден. Содан біз жаңағы өзім бір дос балам бар. Осы қалада жақында өзін ресторан ашқан. Сол кісінің несіне апарып, бірге тамақ ішіп, сол жерде әңгімелесіп. Екінші кездесу кеше болды бізде. Бірақ 4 сағат күттім өзім. 4 сағат күттің қыз баласын. Ох, неге екен? Балжанның өзінен де сұрайық, шақырып. Не себеп болды екен? Балжан келіңіз. 1 сағат, 4 сағат көп күткен ғой. Сәлеметсіз бе, Балжан? Қош келдіңіз студиямызға. Сәлеметсіздер ме? Қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз. Шүгір, аман есенбіз. Жігіт, енді кездесулер болып жатыр деді. Біраз әңгімелескен сияқтысыздар. Бізге енді тарқатып айтып берерсіз, әуелі сіздердің дайындап келген видеоларыңызға назар аударып жіберейік. Өте әдемі, әдемі кездесулер екен көрініп тұр, әдемі видео түсіріп келіпсің. Әні, тежегі шағын. Қандай видеолар түсініп? Үйрен! Үйрен, Расул, Даниярдан үйренерің бар негізі. Сонымен біз... Сонымен 4 сағат. Не себепті күттіріп қойдыңыз жігітті? Айтасын ба? Өйткені мені 1 сағат күттірді. Қайдағаныңыз ба? Жоқ, негізі өзі маған кеш айтты өзі өтіпі. Мен де деген записпен жұмыс істейм ғой. Сол запистерім көп болып, 9-да ғана босадым. Алдын ала айтқан жоқ. Негізі әдей емес.
Onun алдында бирок мен 1 саат күттүм, ренжидим. Сосын кийгесин түшүндүрүп баарын айтты, кептелис болуп. Сол күн иши Алматы күнү болду. Я, я, кала күнү болду го. Сол себепті жанагы кептелис көп болуп кешикип келген го. Я, соны айткан маган, кешеге де барган кезде кайта берсеңчи, мен саат 9'да чыгам го жумуштан дейт да. Мен айттым, мен 1 саат күтүп койдум го, энди соны өтүп берейин дегендей айттым. Сол жерде жүрдүм. Өзүм. А, жумуш маңайында жүрдүң ба 4 саат? Жумуш маңайында болганда, я соған жақын жерде жүргенде жаңа отырып бір тамақ ішіп өзім. А. Кішкене өз-өзім да телефоннан алдап уақыт өткізейін деп. Мхм. Сөйтіп 4 саат деген бірақ әжептеуір, е? Демек, сізбен қатты кездескісі келген ғой жігіт. Айтпасам, расымен де 4 саат алда бар екенін білсе, кетіп қалатын еді көп ере заматтар. Я, әрине. Бағаладыңыз ба ол іс-әрекетін? Я, әрине бағаладым. Мен де жұмыстан күнімен жұмыс істеп шаршасам да, кешке дейін бірге серуендеп, көңілін қалдырған жоқпын. Екеуміз кеше сол Арбатқа барып серуендеп жүрміз ғой. Енді жастар киноға кетеміз деп кетіп қалды ғой. Сөйтіп серуендеп жүрсек, екеуміз отырған кезде ұйықтап қалайын деп отырдық, шыны керек. Өзіміз көзіміз үріп кетеді. Иә, соны айтады да, ұйықтамайсыз ба дейді. Сонымен бізде қалай айтсам болады, жаңағы уже үлкен, енді жасымыз үлкен болғаннан кейін жаңағы майда шүйдеге қатты назар аударған жоқ, шыны керек. Үлкен қадамдарға енді Алла бұйырса бет бұрып, ақырындап сөйлесіп жатырмыз. Енді отбасы жайлы білдім. Бізге де айтып бер. Отбасында екі ағасы бар, өзінен үлкен. Одан кейін бұл кенже қыз үйіндегі. Осы уақытқа дейін енді 27 жасқа дейін келіп, мен бұл қызды кішкене мақтағым келіп отыр, 27 жасқа дейін келіп, әке шешесіне, бауырларына қамқор болып, өзі үй аламын деп жүрген ақшасына әке шешесіне берген соны, өз еңбегімен тауып. Негізі бар ғой қазір жас қыздар көбінесе жаңағы клуб дейміз ғой, анда жүрсе бұл қыз енді өз еңбегімен жаңағы көтеріліп жатыр десем де болады. И бізде сол көтерілу темасында бір тақырып болған. Енді ол кісі айтасың ба жаңағы ақша туралы? Баяғы сол ақша ғой бізде. Айтасың ба? Айта беріңіз. Жаңа ақша туралы ғой, 30 жасқа дейін келіп не істедіңіз деген сұрақ қой маған. Сонымен бұл... Саған қойылды ол сұрақ, иә? Енді мен бұл кісіге айтып жатырмын да, 30 жасқа дейін келіп не істедім. Мен өз әке шешем, бауырларыма осы уақытқа дейін көмектесіп келдім ғой. Енді Алла берсе өз өмірімді бастап жатырмын. Егер де әке шешеме өзім бермеймін, өзімді ғана ойлайтын болсам, осы уақытқа дейін бір қымбат бір көлік, үй, клубтарда жүретін жағдайым бар еді. Бірақ мен өзім көбінесе сол әке шешелеріме көмектестім, бауырларыма көмектестім. Оны айтып отқан себебім, мен қанша қиналған кезімде де, жерге құлап жатқан кезде де тек қана бауырларым мен әке шешем ғана сол жерден көтеріп алған. Басқа дос, жаңағы қасымдағы жүрген ешқайсысы көмектеспеген ол кезде. Мен содан кейін өз әке шешемді, бауырларымды қатты қадірлеймін. Мен сөйтіп жауап бердім. Енді ары қарай менде жоқ емес, Алла бұйырса өзім пландарым бар, өзім тірліктерім бар, жұмыстарым бар. Енді бәрін айтып мақтанып отыра алмаймын ғой. Енді бірге Алла бұйырса жарасып жатсақ көтерілеміз деген айтып жатырмын. Өте дұрыс, өте дұрыс, иә. Ну, 30 жасқа дейін өзі сабырлы, мықты болғаннан кейін ойладым. Ну, сұрақ қойғам ғой. Көп жетістікке жеткен шығарсыз, үйленуге дайынсыз ба, қанша уақыт керек деген сияқты. Иә, әңгімелеріңіз маған ұнап отыр. Өйткені кәдімгідей ақыл тоқтатқан, адамдардың әңгімесі өзекті-өзекті мәселелерден бастаған екен. Отбасы, материалдық жағдай деген сияқты. Және таныстық жалғаса ма? Жалпы бұл үлкен әңгімелерден кейін, жарнамадан кейін білеміз. Данияр мен Балжан студия ортасында әдемі әңгімелескен сияқты кездесулерінде. Балжан, жалпы жігіт жайлы ойыңыз қандай? Жігіт жайлы жалпы ойым өте жақсы. Салмақты, мейірімді. Жігіт ретінде ұнап жатыр ма? Адами қасиеттері расымен де жақсы Даниярдың. Жігіт ретінде де мінезі де ұнайды. Сізге жағымды барлығы. Керемет, керемет. Жалпы видео күшті, барлығы әдем кездесулер болып жатыр екен, бірақ бір сұрақ қойғым келіп отыр Даниярға. Данияр, шынымен де қыз көңілінен шығып жатыр ма деген сұрақ?
көңілінен шығып жатыр ма дейсің ба? Әрине көңілінен шығып жатыр. Тіпті сыйлығын да дайындап әкеліпті Данияр. Мына студияға кірді сыйлығы. Рахмет Шапан. Мына сыйлық кешегіде ауырып қалып еді ғой. Сол бүгін ауырып эфирге өзі әрең келіп отыр. Соған ыстық шай құйып жүрсің деп термес қой. Ой, қандай керемет. Жауырамай жүр. Рахмет. Жұмысыңызда әбден керек зат сияқты ғой, иә? Ыстығынан құйып алып, жұмыста ыстығынан құйып алып, шетінен құйып ішіп отыра бересіз. Иә. Бір лимонды шай, иә? Рахмет. Соған жаурақ қалмасын деп, кешегіде біраз далада жүргізіп қойып едім ғой. Кішкене сыртта таза ауада әңгімелескен жақсы деп, лучше бір жерде отырып, кино көргеннен ештеңке әңгіме айта алмаймыз. Я негізі кеше кішкене серуен дегеннен кейін таңертең тұрсам, тамағым ісіп, көзім қызарып, кішкене ауырып, содан кейін айтқан болатынмын, может, келе алмаймын эфирге деген сияқты. Соны елеп ескеріп, сізге осындай сыйлық дайындап әкеліпті. Кенже, не үшін ондай сұрақ қойдың? Өйткені бір күдік бар да, іс-әрекеттеріне байланысты, осы жердегі қатысушыларға байланысты. Қандай? Қатысушы қызға араларында бір нәрсе бар ма деген сұрақ болып тұр. Енді қолмен көрсетпей қояйын, өзі айта кетер. Кім айтсаңшы енді қолмен көрсетпей қояйын дегеніңіз? Ойбай, Томи, не болды саған? Мен сенің үміткерге деген бір сезімің бар екеніне сенбеймін. Өйткені жексенбі күні мысалы, қыз бала сезеді ғой, когда жігіттің көңілі бар болған кезде. Мысалы, жексенбі күні мен бүкіліне жазғам қатысушыларға, кім қыдырғысы келеді деп. Ешкім қыдырмайды деді, бірақ сен, мен бармын, мен сені апарып, әкеп тастайым сосын үйге деп жаздың. Түнде де маған звондап жаздың. Сосын кеше кешке қалайсың анамнау деп жазып жатсың өзінен өзі. Сосын кофе ішіп қайтамыз ба деп ұсыныс жасадың. Бүгін асханада отырған кезде сен бір нәрсе сұрағансың, қасық па бір нәрсе, мен саған сұрадым, ту, Данияр, не керек саған деп сұраған кезде, маған сен керексің деп айттым. Соны қалай түсінемін? Данияр, мынау не енді? Данияр, не айтып отырсың? Ойбай, не болды сонша? Тұра тұрыңдаршы, маңырамай. Түсіндіріп айтып кетейін, жексенбі күні сен караокеге бардың, иә, дұрыс па? Чатқа жаздың, бірақ ешкім барған жоқ. Мен саған не үшін жаздым, не үшін апартсайын деп айттым, білесің ба? Өйткені сені алдыңғы эфирдегіндей сенің басыңнан тағы сондай жағдай өтпесін деп мен саған жазған болатын. Сондай жағдай өтпесін деп, Данияр, сонда сен не істейсің ба, Данияр? Дұрыс, тұра тұршы. Соған жылы жылы сөздер айтасың ба, өзім апарып тұрсам, өзім әкеп тастайын деп? Тұра тұршы. Жылы сөз айтатындай мен оған жаным, күнім деп ешқандай жазған жоқпын. Мен айтып кетейін, тұра тұр, одан кейін ары қарай өздерің білесіңдер, қалай жазасыңдар. Сен бір жағдайды ғана түсіндіріп кеттің, келесіше бүгін мысалы даже болған нәрсе. Бүгін просто қалжың ретінде сен айттың, менен не керек саған дедім, мен саған айттым, сен керек. Қалжың ретінде, Данияр, сен жас бала емессің ғой? Нұрыс, тұра тұр. Сен жігітсің ғой, брат, жас бала емессің ғой? Жас бала емессің, вот именно, жас бала емессің. Сендер сияқты бала емессің. Жігіттер, Даниярды қолдаймын, жақсы сезім сыйлап отыр, жақсы тіршілік сыйлап отыр. Сендер секілді міне, Тамида телефон жоғалды, көмектесемін дедіңдер ғой, алда ешкім бармадыңдар ғой. Мен барып өзім барып көмектестім. Жоқ, ақыл не қорқыттың, бұл айтып тұр ғой, үміткері бар бола, басқа сезімін білдіріп тұр Тамир. Мен сезім білдірген жоқпын, айналдырма сені өйтіп. Қалжыңдан деді ғой. Енді көңіл білдіру ғой, енді сен маған керексің деп тұрсың ғой. Оны қалай түсіну керек қыз? Кенже, мен саған адам сияқты айтып отырмын ғой, ол приколмен айттым. Одан кейін Тамирис пен Камиланың осы жерде жағдай болған кезде, сендердің осы жерде қатысушылардың барлығы сендер теріс айналып кеттіңдер ғой, дұрыс па? Біреуің өтірік алдамаңдар. Біреу қолдайтындар, жүргізе қолдайтын еді. Өтірік айтқан кезде қарашы, мен дистанцияны көмектестім. Мен дистанцияны көмектестім. Тамирис айтшы, мен өзім телефонмен поддержка беріп, осылай-осылай, егер аэровокзалда жоғалып кететін болса, аэровокзалдың балаларын танимын, мен өзім көмектесемін деп спрос жасадым. Көмектескен жоқ. Бәрі деп айтпа. Иә, өйтіп сөйлемей ақ. Сезім болса, сезім бар. Кофеге шақырғаның рас па? Кофеге? Мен айттым, мен кофе ішіп айтайық, мен просто сырласқым келді бұл қызбен. Кофеге жайдан жай шақыра ма адам? Камила ханым, шын айтамын, мен арам ойым ондай ештеңке болған жоқ. Күнде 4 сағат эфирдесіңдер ғой. Таңғы 9-дан 4-ке дейін осындасыңдар. Кейде қатысушылармен бірге барып тамақтанасыңдар эфирден кейін. Асханада отырып, әбден шай жесіңдер сағаттап. Меніңше сырласатын уақыт жеткілікті сияқты студия төңірегінде. Сыртта кофеге шақырмайық.
Таңер, қарашы енді, бірақ өзің біз жас бала дейсің да, өзің қандай істеп отырсың қазір? Мүмкін нандай ойда болған шығар деп ойлаймын да, бағана 4 сағат күтіп отырған кезде, хотя бы сол 4 сағаттың 1 сағатында Тамириспен кездесіп алайын деген ойда болған шығар сенде. Жоқ, ол 4 сағат күтіп ал, күту дегенде мүмкін емес нәрсе ғой. 4 сағатта, брат, ол мүмкін Тамириспен әңгімелесіп отырған шығар телефонмен. Бір сағатта айналысуға тырсасың. Не үшін мүмкін емес, айтшы? Мен 4 сағат бойы саған жаздым ба? Жазған жоқпын мен. 4 saat içinde. Kofeye çağırdım ba. Yok 4 saatte kofeye çağırdım ba. Seni aparıp tastayım yenge deyip. Sosun seman 2 yarımda по-моему түнде звондадым прям. Алып кетейін ба? Я мен мойындай жаздым. Келесі күні мен сені күттім ғой аппарат тастайын деп. Жоқ, кешке де жаздым. Кофеге де шақырдым. Бүгін бұл прикол емес. Өтірік соқпаш мен. Талап етіп атқан жоқпын, бірақ бәрін сен просто приколға айналдырып жатқан сияқты. Жоқ, мен үшін прикол. Просто. Базан, сіз қалай қарайсыз осындай приколдарға? Енді мен ойымша шын ойы жоқ адам түнгі 4-те үйтіп хабарласпайды. Түнде 4-те емес, сен түсінбедің. Түнгі 2-де, түнгі 2-де. Түнгі 2 жарымда хабарласқан жоқ мы оған. Мен сұрадым, үйіңе жеттің ба деп сұрадым оған. Жоқ, Данияр, сен айтып бұл ақпараттың әбден эфирдің соңында шыққаны өкінішті болып тұр. Меніңше эфирден кейін бір маңызды әңгіме айтатын сияқтысыздар Балжан екеуіңіз. Әзірше шешім шығармай қояйық, иә. Өйткені Балжан үшін Балжанның жалпы қоятын саған сұрақтары жеткілікті сияқты, солай ма? Иә. Ал бүгін енді құрметті көрермен, уақытымыз тығыз болып тұр. Аяқтай алмай қалды әңгіме. Әңгіме нәтижесін келесі эфирлерде көретін боламыз. Ертең 12:00-де ТК арнасында бір болайық. Сау болыңыздар.